Бүгінде республика бойынша 530 мыңнан астам студент жоғары оқу орындарында білім алуда. Олардың 30%-ға жуығы мемлекеттік грантпен оқиды. Осы орайда елбасы жыл сайын бөлінетін гранттардың санын арттырып, әсіресе техникалық мамандықтарға көбірек көңіл бөлу қажеттігін атап өтеді. Бүгінгі таңда елбасы тапсырмасына сай 3 сатылы білім беру – бакалавриат, магистратура, докторантураға ағымдағы оқу жылында қосымша гранттар бөлініп отыр. Бүгінгі күні оқу гранттары 53594-ке өсті. Былтырғымен салыстырғанда, былтыр бізде 33 мыңға жуық болатын, сонда 20 мың өсті бір. Әсіресе осының ішінде еліміздің негізгі сұранысқа ие болатын мамандықтар бойынша, техника-технология бағыты бойынша 20504 грантқа өсірді. Соның ішінде атап айтқанда, биыл 11 мың грант соның ішінде жаңадан беріліп отыр. Және де магистратураға 12400 грант берілді. Және де докторантура PhD-ға биылғы жылы 2 мыңнан аса грант бөлініп отыр. Студент жастарды жатақханамен қамтамасыз ету мәселесі де елбасының 5 әлеуметтік бастамасында көтеріледі. Алдағы 4-5 жылдың ішінде 75 мың студентті жатақханамен қамтамасыз ету міндеті алға қойылады. Осы орайда Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті бүгінгі таңда 1000 орынға шақталған 2 жатақхана салуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда университетте 5 жатақхана бар. Онда 1300-ден астам студент тұрады. Алайда 1000-ға жуық студент әлі күнге дейін жатақханаға мұқтаж. Біз қазір жоспарымызға 2 жатақханы салуды ойға қолымызға алып отырмыз. 1000 орындық, 500 орындықтан 2. Енді бір жатақхананың орны қазіргі уақытта орны участігі дайын. Яғни ол қазіргі осы Смағұл Садуақасов атындағы аграрлық экономикалық институттың территориясында, яғни 11 гектар жеріміз бар. Соған бір жатақхана салу ойда, яғни қазіргі уақытта соның ұйымдастырушылық құжаттары дайындалып жатыр. Екінші жатақхананы осы орталықтан салу ойымызда бар. Ағымдағы жылы мемлекеттік университетте алғаш рет жалпы медицина факультеті ашылғалы жатыр. Бұдан бөлек серпін бағдарламасымен оқуға түсетін студенттердің де саны жыл санап артып келеді. Осы орайда студенттер санының артуына байланысты жаңадан жатақханалар салу мәселесін де тез арада қолға алып 2-3 жылдың көлемінде шешу жоспарда бар, дейді университет басшылығы. Әгерім Бекмағамбетова, Сабыр Құлатайұлы, Көкше, ақпарат.